12 жасқа толған балаларға арналған. Қарымыз ардақтағы айын, есенсіздер ме, қадірменді көрермендер, эфирде менің қалам хабары. Бүгінгі шығарылым расында ерекше болмақ, эмоцияға, креативке толы болары сөзсіз. Өйткені біз бүгін шаһарымыздағы ең көне мөлтек ауданды жаңа технологиямен аралаймыз. Ендеше, кеттік! Самокаттардың максималды жылдамдығы сағатына 25 километр. Енді қарасаңыз, бір сағатта қаламыздың шетінде жатқан Нағиля сауына бақ қойтып ол деген. Электросамокаттармен кез келген жерде жүре беруге болады. Мәселен, осы көліктен жүретін трассада, тіпті десеңіз, тротуарға да түсіп кетсеңіз болады. Яғни бұл жол талғамайтын көлік, жол талғамайтын қозғалыс құралы. Мәселен, мен тротуарға түстім. Электросамокат дегенде аса абай болыңыз, сақтықты да естен шығармаңыз. Өйткені өкінішке орай бізде ірі мегаполистердегідей велосипедке электросамокатқа арналған жолақтар жоқ. Көшедегі жүйткен көліктерге еремін деп желігудің тіпті де керегі жоқ. Дегенмен керемет адреналин. Қазір келдім, жетті қойдым. Енді жалпы осы құрылғы туралы арнай маманнан сұрап білейікші. Ассалаумағалейкум. Есіміңіз? Данияр. Данияр. Осы жетті қанша болды жұмыс істеватқаныңыз? Екі ай. Екі ай болды жұмыс істеватқаным. Қолданушылар көп па бұны? Иә, көбісі мінеді, қызығады. Бәрін телефонына қосып беремін, тіркеп беремін. Ал енді телефонға қосып жатсыз, арнайы бір бағдарлама жазу керек па? иә, бұны Play Market-тен или App Store-дан жет деген программа тарта аласыздар. Қанша теңге минутына? Минутына 35 теңге. 35 теңге. А бірақ пайдаланғанына ақша ұстамайды ғой? Пайдаланғанына депозит ретінде 1000 теңге ұстап қалады. Оның ішінен 35 теңгені жеп отырады. Бірақ қайтадан қалған ақшасын қайтарып береді. Самокат жүрілген жолын алады, қалған қайтарып береді. Бұл қалған жағдайда не істейміз? Бұл қалған жағдайда оның өздері жауап береді. Өзінің бастықтары. Яғни, мәселен, жүріп келе жатып бұзылып қалса, онда сол жердегі жақын тұрағы дейді ғой, сол жақын тұрағына апарып қойса болады. Тарифтері бар ма оның? Тарифтері мындай бонус ретінде ма? иә, мәселен, айына 1000 теңге алып қойсақ, бір ай бойы жүруге болады деген сияқты ғой. жоқ, ондай жоқ, андай 490 теңгелік деген бонус бар. Ол ақша төлесе тегін ары қарай минутына жүре береді. Яғни пайдаланған ақша ұшамайды. Жоқ. Жалпы жетті қолданушыларға не айтасыз? Жетті қолданушыларға абайлап, жаймен деп, жан жақтарыңызға қарап, алдыңызда адамдар бар ма, жан жақта машиналар бар ма, абайлап жүріңіздер. Қадірменді көрермен, біз қазір Универсам мөлтек ауданында жүрміз, және бұл шағын ауданда қалаға танытып отқан бренд бар. Ол не білесіздер ме? Ол гамбургер. Және қызығы, әрбір қызылордалық кем дегенде осы жердің гамбургерінен дәм татып көрді. Ендеше бізде көрелік. Әлгінде айтқан қалаға танымал гамбургер осы жерде сатылады. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Гамбургер бар ма? Бар. Қаншадан? 150-ден. 150. Сіздерде арзан екен, басқа жерде 170 негізі. Беріңізші бір гамбургер. Сосын төлемді Каспи Кермен жасасам болады ғой? Болады. Болды, өтті төлем. Рахмет.
ıstığı eken. Şağa pişken görünüp tur. Ne osınday qarapayım gana hamburger. Biraq qudret nide ekenin belgisiz barlıq osı yerden kelip hamburger jeksi kelip. Damın görek. Şunda da dam tüyürü degen. Osınday hamburger üçin qaytadan kelüge turarlıq. Және бұндай гамбургер тек Қызылордада ғана сатылады. Бұл мөлтек ауданның тағы бір ерекшелігі универсам өзінше бір жатқан шағын қала секілді. Өйткені мұнда жаныңызға керектің барлығы бар. Тіпті десеңіз ауыл өнімдерін де табуға болады бұл жерден. Апа, саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Сауда қалай болып жатыр? А, қай жердің қызы анаға? Шіркейдінікі. Қаншадан килограмм? Арзан беріп, 200 теңгеге беріп. 200 теңгеден? Маған 2 килограмм өлшеп беріңізші. Иә. Дәмді шығар апа, иә? Иә, иә. Қандай бір қызарып піскендерінен беріңізші. А, өзің таңдап алуға бола ма? Көрдіңіздер, бұл жерде сауда жасауға да жағдай салған. Негізі бұл жерде осы жердің тұрғындары жақсы біле ма? Негізі мен өзім ауылдан келгенмін, алыпсатар емеспін. А, ауылдан өздеріңіздің қорада піскен ғой? Шіркейде. А, демек сапасына кепіл бар десеңізші. Қызарғаннан. Негізі осы қызанақтың жақсысын қалай таңдайды? Қазір мен көрермендер мұндай таразыны қазір қаладан көп кездестіре алмаймыз. Өйткені қазір барлығы цифрлық форматқа көшіп кеткен. Содан болады көбінесе саудадан жеу, килограммнан жеу деген секілді. Ал біздің апамызда кәдімгі қолдағы біздің ауылда үйренген таразы екен. Так, мен сізге енді 400 теңге беруім керек қой. Апа, мінекей кейіңіз. Бұрындары бұл жерде көп салалы сауда орталығы болатын. Оның атауы универсам еді. Сол себепті де тұрғылықты жандар бұл мөлтек ауданды осылай атап кеткен. Ал бүгінде сауда орталығының аты өзгергенмен негізгі қызметі жоғалған жоқ. Негізінен бұл мөлтек ауданда көбаса көп қабатты үйлер. Жер үйлерді кездестіру өте сирек. Сондай-ақ баршаға белгілі көп қабатты үйлердің алаңқайында соңғы форматқа сай, соңғы стандартқа сай ойын алаңдары қойылған. Ал қаланың ортасынан мынадай көріністі көру өте сирек. Қараңыздаршы, керемет кішкентай балалар көп қабатты үйлердің алаңының ортасында құмға ойнап отыр. Ностальгия. Қазір қаланың қақ ортасындағы универсам мөлтек ауданында емес, бір Бразилияның фильмдердегідей қаласының ауласында жүрген секілдіміз. Мына жазуды қараңызшы. Қоқыс тастауға болмайды, айыппұл 5 мың теңге, астына әкімшілік деп жазып қойыпты. Енді бұл осы ауланың әкімшілігі ме, әлде біздің қаланың әкімшілігі ме? Біздің қаланың әкімшілігі әлде ескертуді осылай жазатын болған ба?
барсам, қаламыздағы ең көне аумақтардың бірі. Мәселен, мына үйлер Қызылорда қаласы құрыла бастаған шақта кірпіші қаланған тұрғын үйлер. Енді сыртына қарап, дәл қазір кейпіне қарап, ескі деуге келмес, өйткені толыққанды модернизациядан өткен. Ал түптеп келгенде бұл үйлер раритет саналады. Универсам универсал аймақ. Олай дейтініміз сан алуан кейіпкен алады. Мәселен, біз қазір қаланың ең алғашқы, ең көне тұрғын үйлері орналасқан тұсындамыз. Ал көшенің бергі бетіне өтсек, хоп, инфрақұрылымы қарқынды дамып жатқан заманауи мөлтек аудандамыз. Қадірменді көрермендер, дәл қазір сіздерге ерекше дүние көрсетпекпін. Негізінен универсам аймағының ең танымал тұсы ол Абай көшесі мен Мұратбаев көшесінің қиылысы. Және дәл осы тұйықта орналасқан осынау тұрғын үйдің алып қабырғасына Абай атамыздың портреті салынған екен. Енді бұндайды көп аса үлкен қалалардан ғана көреміз, мәселен Алматыдан көрдім өз басым. Және де қадірменді көрермендер, тек сіздер үшін осы керемет шедеврдің авторын сұхбатқа шақырған болатынбыз. Қазір келіп қалу керек, күтейік. Дәулет бауырымызда келе жатыр, осы керемет шедеврдің авторы. Одаке, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Енді мынау шедевр ғой. Кез келген осы өткен адам көріп кетеді, тамсанып кетеді. Жалпы осы портрет салған не түрік болды? Енді бұл көше өнері, стрит арт. Бұл өнерді мен көптен бойы ойлап жүрген осы Қызылордада жоспарлап. Біраз жылдар бойы содан осы сәті келіп, осы бұйыл Наурыз айында хабарласып, рұқсатын беріп, сол Абай көшесіне сол салуға. Бұл суретті салу үшін бұл көп рұқсат керек, және жаңағы қолдаушылар керек. Сол үшін бізді бұндай суретті салу үшін рұқсат алу қиын. Сол үшін бізде қалалық әкімшілікке хабарласып, осы Абай көшесіндегі Абай мен Ғани Мұратбаев қиылысындағы үйге салуға ұсыныс түсті. Сосын мен жаңағы эскизін жасап, сол көрсетіп, содан келісіп, содан жасадық. Енді бұл суретті салу үшін мен жаңағы эскиз ғой, бұл ең бірінші бұл суретті салу үшін эскиз дайындау. Ең бірінші этапы сол, соны дайындап болғаннан кейін бұл суретті салуға бір жарым күн кетті. Енді өзім жоспарлаған күнім 4-5 күн болған тұғын. 4-5 күн емес, сол бір жарым күнде аяқталды. Енді бұл сурет Қызылордадағы ең бірінші сурет қой. Қызылордада салынған. Рұқсат беріп жатса, салуға әрқашанда дайынбыз. Қадірменді көрермендер, көрдіңіздер ғой. Гамбургердің саудасы әлі қызып жатыр. Енді мен осы универсамды аралап жүргеніме 7 сағаттан асты. Керісінше бұл жерде гамбургердің саудасы кешқұрым қызады екен. Өйткені қараңызшы, адамдар әлі таусылар емес. Тіпті такси жүргізушілер бар, кешқұрым серуенге шыққан кісілер бар. Барлығы міндетті түрде осы жерден гамбургердің дәмін татады. Любовь творит чудеса, немесе махаббат таңғажайыпқа тола. Сонымен қатар бұл аймақ гүлдер әлемі деуге келеді. Енді жалпы қаламызда
гүлдер көп сатылатын екі ғана аудан бар. Ол бірі орталық алаңның жанында орналасса, енді бірі осы универсамда орналасса. Қараңызшы, әне гүлдер, міне гүлдер, мында да гүлдер сатылады. Көзқарақты көрермен, осымен қаламыздағы ең көне мөлтек аудандардың бірі универсалды универсамды аралап болдық. Ондағы өмір, ондағы тұрғындардың көңіл күйін барлығын зерделеп көрдік. Және де бүгінгі бағдарлама сіздерге ұнады деген ойдамыз. Және келесі бағдарламаны да жібере алмаңыздар, өйткені біз келесі шығарылымда өте керемет жерге баратын боламыз. Ал қайда барамыз? Және қандай дүниелер жасаймыз, ол әзірге құпия болсын. Қадірмен көрермен, біздің бағдарламаның басты мақсаты қаланың қайнаған өмірімен біте қайнаса өмір сүріп, көрікті жерлерін аралау. Бұл біздің басты миссиямыз, өйткені бұл менің қалам.